Қазіргі таңда еңбек нарығында техникалық мамандықтар сұранысқа ие, әсіресе энергетика саласында. Осы мамандықты таңдаған жастардың шеберлігін арттыру мақсатында Қорқыт Ата-тында Қызылорда университетінде облыстық жас электрик 2023 турнирі өтті. Электроэнергетикасы бағытында білім алатын студенттердің шеберлігін шыңдай түсуге арналған турнир осымен екінші мәрте ұйымдастырылып отыр. Шарада 15 студент 8 командаға бөлініп өзара бақ сынасты. Жылда облыс бойынша жүргізіліп жатқан World Skills деген сайыс бар. Ол республикалық облыстық деңгейде өтеді. Вот сол конкурстың алдындағы бұл өзінше дайындық болып табылады десек те болады. Турнир үш кезеңнен тұрды. Бірінші кезеңде жас электриктердің теориялық білімдері сыналса, екінші кезеңде электр техникаларының сұлбаларын жинаудан практикалық дағдыларын паш етті. Ал қорытынды кезеңде қатысушылар ситуациялық тапсырмалар орындап, электр қауіпсіздігінің алдын алу жолдарын көрсетті. Турнирді өткізудегі басты мақсат та осы. Болашақ электр мамандарының кәсіби шеберлігін арттыру. Теория мен тәжірибені ұштастыра отырып, заманауи техникамен жұмыс істеуге баулу. Адамның өзінің жұмыс істегенінде өндірістік жұмыс барысында ол өте қауіпті. Сондықтан өзінің бірінші қауіпсіздік деңгейін ажырата білу бұл студенттерге және колледждердің алдағы барыста өздеріне барып, сол мән-жайды айтып көрсетуін, осындай құрылғылар бары деп, мынадай манекендермен жұмыс істедік деп көрсету білуін түсіндіріп табылады. Байқау қорытындысы бойынша үшінші орынға Арал көпсалалы колледжі лайық деп танылса, екінші орынды Шиелі индустриалды аграрлық колледж иемденді, ал бірінші орынды Орда колледжі жеңіп алды. Гүлия Шекова, Айбек Жаукешев, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.